Адамның дене мүшелері бір-бірінен сұрайды. Қай уақытта демалатындары туралы. Сонда бас, аяқ, қол ұйықтағанда дейді. Асқазан тамақты қорытып болғанда деп. Бәрі айтып болады. Жүрек қана үндемейді. Бәрі таң қалып. Сен өмірге келгелі тоқтаусыз жұмыс істейсің. Қай уақытта демаласың дейді. Жүрек айтады. Мен жақсы, жылы, мейірімді сөздерді естігенде демаламын депті. Бір-бірімізден жақсы жылы сөздерді аямайық. Жүрегіміз демалсын. Білесіз бе, бұл дүниеде жай ғана сөздің өзі бал шырын. Кейде осы сөздерді бір-бірімізден аяймыз. Келіңіз, бұл сөздерді бір-бірімізге жиі айтып тұрайық. Бір күндері айтуға үлгере алмай, қапыда қалмайық ағайын. Бір-бірімізге осындай жақсы сөздерімізді айтып тұрайық бауырлар. Мысалыға, бауырларым, туғандарым, асылдарым, қымбаттыларым, жандарым, достарым. Бәріңді Алла разылығы үшін жақсы көремін.